Семейдегі Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушысы Айнұр Мәшбиева халықаралық білім тестінен әлемдегі ең үздіктердің қатарынан көрінді. Математика пәні бойынша өткен САТ халықаралық білім байқауы 175 мемлекетте бір мезетте өткен. Семейлік қыз ағылшын тілінде өткен тестілеуде ең жоғарғы 800 балл жинап сертификатқа қол жеткізді. Сол жетістік арқылы білімді жас Кембридж, Оксфорд, Гарвард сынды әлемнің озық оқу орындарының кез келгенде білім алу мүмкіндігіне ие болды. Алайда дарын иесі алдағы уақытта өзге мемлекетте емес, Астанадағы Назарбаев университетінде ғана оқуға ниетті. Өйткені бұл университет білім деңгейі бойынша әлемдегі ең үздіктердің санатында деген пікірде. Бакалавриат бағдарламасына түсуіне осы тест қажетті болып келеді. Бұған негізінде Назарбаев университетіне түсу үшін 600-ден астам балл керек. Ал менікі 800, ол енді ең жоғарғы балл болып келеді. Сол себепті жеткілікті қазіргі кезде. Енді мен бұл экзаменді қайтадан тапсырмай, басқа да экзамендарға назар аударуыма мүмкіндік береді. Ал негізінен бұл экзамен менің қандай деңгейде екенімді көрсетуге мүмкіндік берді.